Меркіде кимешек шеру өтті. Кимешек киген кешегі аналардың бейнесін қайта жаңғырту қазақ аналарының ұлттық рухқа шақырып мәртебесін асыру мақсатында ұйымдастырылған. Ерекше іс-шараға аудандық қазақ аналар ұйымы мұрындық болыпты. Дәстүрді дәріптеген шеруден тілші сюжеті. Сәнімен салтанаты жараса алыстан келген аналарды меркіліктер салт дәстүрге сай күтіп алды. Алдымен аудандық музейге бастап көне жәдігерлер тамашалады. Мерейлі өлкенің терең тарихымен таныстырды. Одан кейін орталық саябақтағы анаға тағзым ескерткішіне гүл шоқтар қойылып тағзым етілді. Қазақ халқы мәңгі өмір сүру үшін екі мәселе керек. Ол бірінші тілі, екіншісі салт дәстүрі. Салт дәстүрі жоқ, тілі жоқ халық, жоқ халық я. Жаңағы Шерхан ағамыздың айтқанда, тілсіз халық балық деп еді ғой. Міне сондықтан салт дәстүріміздің арқасында, ана тіліміздің арқасында біз осы күнге жеттік. Құндылықтарды қастерлеген іс-шара ұлттық өрнекпен өрілді. Сондай-ақ қазақ аналары киген кимешектің түрлері сахна төрінде көпшілік назарына ұсынылды. Меркі өңіріне келгенде біз осындай керемет аналарды кимешек шерумен қарсы алғанына біз өте қуаныштымыз. Бұл әйел адамның бас киімі, бұл үйдегі бас иемізді сыйлаудағы, одан кейін үйдегі өскелең ұрпаққа беретін тәрбиесі екендігін тағы да айтқымыз келеді. Ендігі мақсат осы біздің ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу. Игі шара барысында қонақтар қазақ аналары дәстүрге жол атты кештің куәсі болды. Ұмыт болып бара жатқан салт дәстүрден қойылымдар қойылып, өнегелі әңгімелер айтылды. Айхан Шәлібекқызы, Еркін Жасыбаев, Айқын Ақпарат, Меркі ауданынан.